Парламент пен мемлекеттік органдар қабылдайтын нормативті құқықтық актілер ата заңның талаптарына сәйкес келу керек. Бүгін Ақордада Конституциялық кеңесінің төрағасын қабылдаған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Басқосуда Қайрат Мәми конституциялық реформалардың жүзеге асырылу барысын баяндады. Сондай-ақ бақылаушы органның алдағы жоспарларын таныстырды. Алдағы ата заң күнін мерекелеуге әзірлік деп сықталды. Ал президент конституциялық кеңестің заң үстемдігін қамтамасыз етіп, мүмкіндігін молайта түсуді міндеттеді. Еліміздегі конституциялық заңдылықтың ахуалы туралы баяндайын деп келдім. Негізінде ата заңның талаптарын мүлтіксіз орындау, оның принциптерін бұлжытпай сақтау еліміздің үдемелі дамуының алғышартын бірі болып табылады. Барлық заңдардың конституцияның талабына сәйкесті қабылдау қажеттігін, заңдардың пакетті түрде қабылдану керек екені. Конституциялық кеңес барлық қабылданған заңдардың істеліп жатқан жұмыстардың барлығы конституцияға сай ретінде бақылап отыратын орган ғой. Сол жағынан қарағанда жалпы дұрыс па? Жалпы дұрыс. Жалпы ұсыныстардан басқа үлкен өзгерістер енгізілді. Ол тек қана сол конституциялық өзгерістермен шектелген жоқ. Нұрсұлтан Әбішұлы, соған байланысты өзіңіз көптеген жарлықтардың күшін жойдыңыз немесе өзгерттіңіз. Және де парламент көптеген заңдарды қайта қабылдады. Конституциялық кеңесте өзінің нормативтік қаулыларын қайта қарады.